Саламатсыздар ма, оқушылар 9 сынып алгебра кітабының 2-нің 5-ші сөзін шығарамыз. Поштада 3 түрлі конверт бар, 5 түрлі марка бар дейді. Хат жолдау үшін бір конверт пен бір марканы неше тәсілмен таңдап алуға болады дейді. Вот мынандай нәрсе ғой, оңай екен мынау. Конверттен бізге 5-еу бар, иә? Конверт 5-еу. А маркадан жоқ, конверт үшеу екен ғой. Үшеу. Маркадан 5-еу бар. Маркадан 5-еу. Енді бізге дейді. Хат жолдау үшін бір конверт пен бір марканы дейді. Бір конверт пен бір марканы неше тәсілмен таңдап алуға болады дейді. Ендеше конвертті біз К деп белгілейік. Осы бір конвертке марканы 5 түрлі марка бар болса, біз 5 рет жапсырамыз. Мысалы, бірінші марканы жапсыруға болады. Екінші марканы жапсыруға болады, үшінші марканы жапсыруға болады, төртінші марканы жапсыруға болады, бесінші марканы жапсыруға болады. Бір конвертке 5 марка жапсыратын болсақ, үш конвертке қанша марка жапсырамыз біз? 15 марканы жапсырамыз. Сонда бұл дегеніміз не деген сөз? 3-ті 5-пен көбейтіп 15 болады деген сөз. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл есеп бұл. Егер есебіңіз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.